Елорда көшелеріне саяхат. Ахмет Қуанұлы Жұбанов атындағы көше. Ахмет Қуанұлы Жұбанов қазақ музыкасын зерттеуші, көрнекті ғалым, әйгілі композитор, дирижер, өнертану ғылымының докторы, профессор, академик. Ақтөбе облысы Темір ауданында 1906 жылы 29 сәуірде дүниеге келген. Артына шоқтығы биік өнер туындылары мен ғылыми еңбектерде мол мұра қалдырған, біртуар талант иесін ардақтап, кейінгі ұрпақ жадында мәңгілік жаңғыртудың бір жолы оның есімінен көше атауына беру. Сондай қазақтың дарынды перзенттерінің бірі Ахмет Жұбанов. Қазақ өнері мен мәдениетінің дамуына өлшеусіз үлес қосқан әйгілі композитор есімі елге аян, өнегелі жолы ұрпаққа үлгі. Елордада Ахмет Жұбанов көшесі Пушкин көшесінен басталып, Жәнібек Тархан, Иманов, Кенесары көшелері мен Абай даңғылын қиып өтеді. Жалпы ұзындығы 1927 метрді құрайды.